келді. Және үкімет басшылары, сіздер Астанада келе жатқан бір топ жұмыссыз мүшелері Астанадан үкімет басшылары уәде беріп, талаптарымызды оң нәтижемен орындап береміз деген сөздермен сапарға шықтық. Ал 12 сәуірден бастап 2023 жыл содан бері бір тәулік бойы жол үстіндеміз. Алайда өз өкілдерімізден Астана қаласында қалған және үкімет басшыларынан еш оң нәтиже хабар болмаған соң біздер бір топ жұмыссыздар мәжбүрлі түрде өз еркімізбен кейін Астана қаласына жол сапарына қайтуға дайынбыз. Сәуірдің 14 жұлдызында Маңғыстау өңірінде сапарымыз аяқталады. Сол уақытқа дейін шешім қабылданбаса біздер бір топ жұмыссыз мүшелері өз еркімізбен қайта Астана қаласына қайтуға дайынбыз. Талап орындалсын. Талап орындалсын.